Семейде Қазақстанда туберкулезді тоқтатайық атты адвокациялық кеңес өтті. Онда үкіметтік емес ұйымдардың туберкулезге қарсы күрестегі рөлі мен үлесі туралы айтылды. Іс-шара Қазақстан Республикасында фтизиатриялық және пульмонологиялық қызметтерді дамытудың 2023-2025 жылдарға арналған жол картасын іске асыру шеңберінде өтті. Кеңес барысында туберкулездің алдын алу мен оған қарсы күресте үкіметтік емес сектордың көмек көрсету мәселесі қаралды. Талқылауға Қазақстан Республикасы ұлттық фтизиопульмонология ғылыми орталығының өкілдері, облыстық мәслихат депутаттары, Абай облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандары мен облыстық фтизиопульмонология орталығының қызметкерлері қатысты. Енді біз міне бүгін гражданский секторды вовлекать, акиматпен бірге соцподдержка науқастарға туберкулезбен ауырған. Содан кейін біз енді Стоп ТБ деген программа бар, дорожная карта, приказ министра здравоохранения ол ашылған. Стоп ТБ біз ана туберкулезді тоқтатамыз деп. Енді 35 жылға біз 90% төмендетеміз. Өлім, содан кейін ауру 90%. 10 науқас 100 мыңға тұрғындарға процент. Сондай біз төмендетейін деп отырмыз. Енді биылғы біздің дөңгелек стол, ол осы жерде Стоп ТБ-ға филиал ашу. Кеңестің басты мақсаты жол картасын іске асыру шеңберінде Стоп туберкулез ұлттық әріптестігін дамыту мен үкіметтік емес ұйымдарды туберкулез ауруын төмендетуге тартуды күшейту. Мы здесь для того, чтобы на нас обратили внимание сотрудники. Мұнда біз әкімдік қызметкерлері мен денсаулық сақтау басқармасы мамандарының назарын аудару үшін келдік. Олар біздің негізгі мақсаттарымыз бен міндеттерімізге көмектеседі. Бүгінгі адвокациялық кеңесте туберкулезбен күресте үкіметтік емес ұйымдарды қолдау үшін қажетті қаражат бөлу туралы мәселе қаралатын болады. Адвокациялық кеңесте басқа да тақырыптар қозғалды. Туберкулезді тоқтатуда ұлттық серіктестікті дамыту бойынша ұсыныстар айтылды. Ақбота Биахмет, Малика Мухтарова, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.